Çok. Rahmet. Şimdiye man karay veriyorsun. Ben bak. Karagan yok mu sen? Karadın mı? Karagan yok mu diyeyim? Sen şey. Tamak şişim ben. Ben bak. Ben keşkastı yüzeylerime birge iş olgam. Bermesen berdesin şun
бақыттың кенесің о сәнің жаным. Неткен керемет дәмді тағам. Апа, сіз неге жемей отырсыз? Жеп көрсеңізші, қарныңыз ашады ғой. Иә, сен де жесеңізші. Мына біздің ауылдың орталық дүкені. Сәулен дүкені деп айтамыз. Я, кеше таныстым. Хош. Сен өзің жылдам екенсің. Енді күйеуім тапсырмаған соң, Кәусер екеуміз амалдатып қой. Мынау біздің орталық стадион. Футбол ойнайтын алаң. Ноу Камп деп аталады. Демек, біздің бақыт түнге дейін осы Ноу Кампта жүреді екен ғой. Иә. Бақыт. Ау. Сен өзі менің қайтып келгеніме қуандың ба? Түсінікті. Маған қайтып кету керек екен ғой онда. Айша. Не? Сені қайтып келгеніңе қуаныштым. Өте қатты. Шын айтам. Рахмет. Мен де қуаныштым. Кеттік ба? Кішкене тұрайықшы. Қайда асықсың? Үйге. Неге? Әлі кешкі ас жасауымыз керек қой. Ой. Оны уайымдамаш. Кәусер бар. Кәусер? Иә. Yeah. Ол әлі кішкентай ғой. Қолын күйдіріп алса ше. Кеттік.
Ал сизге көмөктөшөйүн. Жок, кереги жок, батам. Сабап алып келер. Болмайт, көмөктөшөйүн. Айтпесе урушат. Ким урушат? Апам. Ол барып жегенге көмөктөшөт. Жок, кереги жок. Бара бер. Апам, токто. Я? Апа, шын мен солай дедим, а? Я. Это первый шаг к успеху. Ау? Жо иштеңе, бара бер, апам. Бара бер. Рахмет. Жаз. Сыпырғы аяқ астында жатпау керек. Жаз, жаз. Жатпау керек. Келген кісіге, яғни қонаққа, шай бергенде, кесенің бүтіндігіне қара. Кесенің бүтіндігіне қара деймін. Бүтін емес кесе, үйге келген қонаққа құрмет жоқ екенін көрсетеді. Қаза апа, үлгер алмай жатырым. Жайрақ айтыңызшы. Құрмет жоқ екенін көрсетеді. Жас, әрі қарай жас. Үйді сыпырып жатқанда... Қонақ кіріп келген кезде дереу доғару керек. Неге? Себебі қайтып қонақ келмей қояды. О, апа, мына күшті идея ғой. Үйге біреу жақтырмайтын біреу келген кезде дереу сыпырғымды алып сыпырып тұрам ғой мен. Ой, келіннен арналдым сол. Күшті идея ғой. Ойбай, ой, ой. Ағарай жаз. Ағарай жаз. Тағаны жазайын. Апа айтсаңшы. Айтатыным көп қойсаң. Апа. Ай қызым, ай қызым, ай. Сәлем бердік. Бақыт бол. Рахмет. Негізі түрі бір түрлі болғанмен, өзі жақсы кісі.
Ay apa. Сеп жатырм ғой. Шеді, салғасын. Енді қалай істе? Оны сеппейсің бе, былай кішкене. Сол кезде жабыспайды. Сосын былай. Міне, екі қолдап. Немене? Істедің ғой апа солай. Салғасын ба дедім саған. Сеп астына да отыр. Аяйсың ба не? Ал, көр енді. Жұдырықпен, жұдырықпен былай. Ya, hadi doktorum da. Tırşı bulay, tırşı, orama. Nige birden oraysın onu itip. Mine, kattı basma doktorum da, kattı basma. Kattı bassan jabısıp kaladı. Sondan da jay bas, mine jay bas. Kimin be? Kişkene jay balgandan giyen kana barı oraysın doktoruma. Oy, kuday ay, ne yürütkün sendirge. Соны да білмейді. Істемейсің ба, осылай? Ба, істемейсің ба? Жабысып қалады. Оны жеппейсің ба? Жабысып қалады деп. Тығыласың ба? Апа, ертең жайлауға барып қайтсам ба дейді. Жайлауға? Иә. Енді андағы малды қысқа дайындау керек шығар. Мал басын санау керек. Ана, мынау деген жұмыстар. Үйде жата бергенде оны біреу бізге істеп бермейді ғой, дұрыс па? Жасар, жай ма? Не жай ма? Жайлауға барам дегенің рас па? Рас. Не болды? Жай ішін. Жарайды онда. Дәнді болды. Рахмет. Мен дайындалайын. Айша? Ау.
Қалай біздің ауылға үйренейін дедің бе? Иә, маған ауыл ұнады. Өмірімде вообще болмаған ғой ауылда. Бірінші рет болдым. Рахмет саған. Не үшін? Сен алып қашқан үшін ба? Айша? Ау. Апамның, ағамның, әпкемнің көңілін қалай табасың? Ана Кәусар сенсіз мүлдем ұйықтамайды. Ол деген қиын емес қой? Саған да үйретейін ба? Қалайша? Google тебе в помощь. Бұзау сер дейін қоятын болды ғой. Тағы да тауық ұрлайын деп жатсың ба? Сендерге менің емнен басқа ұрлайтын тауық жоқ па? А? Полицияға айтып берейін ба? Жоқ, айтпаңызшы аға. Жарайды, айтпаймын. Бірақ бір шартым бар. Қандай шарт? Ертең Мен тауға фазендаға кетесің. Фазенда? Иә. Әкеңнен рұқсат сұрап қойдым. Жіберді. Біз ол жақта не істейміз? Қалай не істейміз? Жұмыс істейміз да. Тауда жұмыс көп. Мал бағамыз. Мына ауылда ана саттардың соңынан еріп ұры атанғанша одан да тауға барып екеуміз мал бағайық. Ба? Барасың ба? Оған не деп айтам? Ол тауықтарды сұрайды ғой. Саттарға өзім жауап берем. Мынау түрің не мынау? Үйге барда бет аузын жу. Одан кейін ана киімдерің дайында. Таңертең ерте кетеміз. Ұқтың ба? Барасың ба? Барам. Тауықтар жеуге болмайды. Талай ұрлап саттық қой сендерді. Ертең келінге сорпаға керек боласыңдар сендер.
Sen ba Ayşe degen? Ayşe emes. Ayşe men esim. Azan şaqırtıp koygan esim. Siz kimsiz? Sen ekan qoy algı. Baqıttın bas aynalıp jürgen qız. E. Tüsünbedim. Sen qazır tüsünbesin qoy ona. Bıraq waqt ötte kele tüsünetin bolasın. Короче, niye geldin bu avulga? Ben tüsüneyim degen siyaqtım. Siz algı menin kiyumnin artınan mektep kezinen jügürip. Ey, kalkos. Kanday mektep sağan? Bakıt menimen jürgen, senin aldında. Al menin esim Madина. Ey, короче, голову мені мороч, поняла? Айран алып бақыңыз. Все, давай. Айран дейін ба? Көрсетем мен саған айранды! Молекула. Бұл екі, немесе, одан да көп атомдардың ковалентті байланысының нәтижесіне пайда болатын электрлік нейтралды. Ой, жүнге, ақырын айтыңызшы, жазып үлгермей жатырмын ғой. Егер сен осылай тасбақа сияқты жазатын болсаң, онда біз екеуміз таңға дейін отырамыз молекула деп. Енді мен дұрыс жазбасам апай мені ертең өлтіреді ғой. Тиісіп көрсін, мен оны өзім өлтіремін. Все, хватит хохотать. Давай, жаз ары қарай. Ертең ерте тұрып сиырды жіберу керек. Қайда еді? Падаға. А, иә, падаға. Мына сендердің ауылдарыңдағы терминдерден физиканың молекулалары оңай сияқты ғой. Так, ары қарай. Молекула. Демек, кетем деңіз. А, бақыт. Кел. Е. Қашан келесіз? Білмеймін. Малдарды қыстауға дайындау керек. Одан кейін фазендан тіретке келтіру керек шығар. Сізбен еріп баруыма болар еді. Бірақ... Бауырым, о не деген? Сен үйде қал. Осында керексің сен. Анау әжем мен апама қара. Егер сіз ренжіткен болсам, кешіріңізші аға. Қайта сен кешіш мен. Сендерге аға болып жол көрсететін орнына жерде балшық боп алып жаттым ғой мен. Бәрі артта қалды. Аға, байқайсыз ба? Өміріміз өзгеріп келе жатыр. Иә. Байқайым, байқайым. Енді ары қарай бәрі өз қолыңда бауырым. Сен ақыл болшы. Жарай ма? Жарайды. Бақыт. Ау.
Sağın bir nesi etinç değil. Aytkanda... Senin anı o gelin çekince... Sol olsun da kelgele... Bir erikşe jılılık payda bolğan sekti de. Baykaysın ba? Menin de... Ömürümde kelinden selam alıp körgen adam emesmin. Senin anı келинчегим маған сәлем бергенде өзімді кәдімгі қайнаға сезініп қалам ғой мен. Енді шынымен қайнағасың ғой? Иә. Қайнағам ғой. Бірақ бәрін құртып жүрген мен сияқтымын да бірақ. Олай демекші. Бауырым. Былай келсекші. Енді мына үйді ешқашан, ешқашан да жылатпайықшы. Жарай ма? Сыйыр тұрсын сауылмай, бұзау емсін. Жаңа апа, мен сиырды салып қойдым, сүтін қайнатып, тоңазытқышқа салып қойдым. Есесіне сиырдың емшегі жара болып кеткен. Ана жез тырнақтай тырнағанды құртсайшы. Жарайды апа, кешіріңіз. Ал сенші, Дина. Не істеп отырсың? Немене енді маған отыруға да болмай ма? Одан да бір жерге жұмысқа тұрудың амалын ойластырмайсың ба? Болмайтын нәрсемен айналысқанша. Не істедім мен сізге? Жақпай отырсың. Оф! Осы үйге ақ біз сыймай қойдық қой. Мені бәрі жеп көреді. Олай демеңіз, сізді ешкім жек көрмейді. Неге онда бәрі көрсе бол, ұрысқысы кеп тұрады менімен. Неге онда екен білесіз ба? Неге? Себебі сізді бәрі жақсы көреді. Қатты жақсы көреді. Қой жаршы. Апке, сізге бір нәрсе айтайын ба? Тек сіз мына кішкентай қыз ақылсынып кетті демеңіз е? Жарай ма? Менің әкем былай деп айтатын еді. Әр ата-ананың арманы
Oğlun uyağa, kızımdı kıyağa kondursam eken dep. Kızım bargan yerde so jaqa singisip baxtlı bolup ketse eken dep. Yani bu sözlerin astında ne jatkanı bilesiz be? Негізі былай екен. Біз қыздар жай ғана тұрмысқа шықпайды екенбіз. Біз сол арқылы өзіміздің шыққан тегіміздің туын көтереді екенбіз. Siz әрине ренжімеңіз, бірақ дәл сіз өз әулетіңіздің туын жерге түсірдіңіз. Үлкендер осыған ренжиді, намыстанады. Енді айтыңызшы, сізді апаңыз жек көрсе, осылай ашуланып, ұрсатын бе? Егер оған бәрібір болса, ол білгеніңіз істеші деп, арғара өмір сүріп жүре беретін еді ғой. Бізде бала болмай. Өмірде одан да жаман себептер бар. Оған да қарамастан бірге жүрген адамдар көп қой. Мысалы, менің құрбым бар Динара деген. Оның анасы 20 жасынан бастап мүгедектер арбасына таңылған. Ал бірақ күйеуі сен жүре алмайсың деп оны тастап кеткен жоқ. Ештеңеге қарамастан олар бірге. Көрдіңіз бе? Демек, барлық нәрсені шешетін біз өзіміз ғана. Адам құлап өлгісі келсе, табалдырықта жарай береді ғой. Ол маған кетпе деп, қанша жалынды ғой. Меніңше, ол да қазір қиналып жүрген сияқты. Солай ойлайсың, Байша. Сен жоқ болсаң мен от болып маздаймын. Көктем болсаң жадыраған жаздаймын.
Sen ardayım birge jüsen janımda.